6 адам. Сіздерге тағы біреу керек екен. Мадина, кел мына жаққа. 6-шы болып. Бұл жақта 5 адам болып тұр. Бір адам керек. Ал, бұл да бір есте қалатын тарихи сәттердің бірі ғой. Қанша болдық? Ал, Марат, главный судья өзің ортада. 6 болды, 6-да 6. 1, 2, 3. Тарт, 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 тарт. Ай, берек. Тарт, әлі бола қойған жоқ. Бола қойған жоқ. Тимейміз, ешкім тимейді, ешкім тимейді. Тимейді. Ай, біздің Фарида жеңшем қауқиып жүрген болмаса. Ай, бәрекелді. Алтын күн жеңшемнің тобы жеңіске жетті. Орын ауыстырайық дейді енді. Мейлі. Мына шетіне, төмен жағына мына команда тұрсын. Жеңшелер, келіңдер, мына бетіне өтіңіздер. Жоқ, жеңше. Қызықшылық қойыңдар. Келіңіздер. Ешкім көмектеспесін, мынау жанында тұрған көрермендер. Басып қалады, ары тұрыңдар. 1, 1, 2, 3. Ай, бәрекелді. Бәрекелді, бәрекелді, мейлі. Мына жеңгелерге рахмет барлықтарына. Мынау тойдан тобықтай, әрқайсысына бір-бір сыйлықтан үлестіріп қойсаңыздар. Тағы да талапкерлер болатын болса. Ал енді жеңгелер ғана ортаға шығып, біздің ағаларымыздың шет қалғаны ұят болар. Сүгір көшесі мен Бейбітшілік көшесінің бір топ ағаларымызды, бауырларымызды ортаға шақырсақ деп отырмыз. Келіңіздер. Сүгір көшесі мен Бейбітшілік көшесінің кім бар екен? Келіңіздер.